қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Ауғанстанда талиптер Фарьяб провинциясындағы әскери базаны шабуылдау кезінде 100-ге жуық сарбаз жоғалып кетті. Жергілікті биліктің айтуынша олардың қайда екенін ешкім білмейді. Қазір әскерлерді іздеу жұмыстары жүріп жатыр. Еске сала кетейік, өткен аптада Талибан қозғалысының қарулы топтары Балчирик ауданындағы әскери базаға тұтқиылдап шабуыл жасап басып алған болатын. Аудан бірнеше күн талиптердің қолында болғандықтан әскерлердің хал жағдайын білуі мүмкін болмады. Қорғаныс министрлігінің айтуынша, осы қақтығыс кезінде 17 сарбаз қаза тауып, тағы 12 жауынгер жараланған. Генуя қаласындағы құлаған көпір қайта салынатын болды. Нысанды тұрғызған компания басшылығы көпірді қалпына келтіруге 500 миллион евро бөлді. Сондай апат кезінде қаза болғандардың отбасыларына қайғырып көңіл айтып кешірім сұрады. Ал көпірдің опырылуынан қаза тапқандардың саны 43-ке жетті. Кеше құтқарушылар қираған көпірдің астынан көлікті тауып, оның ішінен 9 жастағы баласы бар ерлі-зайыптылардың мәйітін алып шықты. Сонымен қатар ауруханада жатқан бір адам көз жұмды. Еске сала кетейік, тамыздың 14-ті күні Генуядағы көлік жолы бойындағы көпір опырылып, тұрғын үйлер мен темір жолдың үстіне құлаған еді. Апат кезінде оның үстінде 30-дан астам көлік болған. Ресей президенті Владимир Путин 2014 жылдан бері алғаш рет Германияға сапар шегіп, канцлер Ангела Меркельмен кездесті. 3 сағатқа созылған келіссөз барысында тараптар екі жақты және халықаралық мәселелерді талқылады. Ресми өкілдердің айтуынша, қос мемлекет басшысы екі жақты сауда қатынасын, санкциялар, Минск келісімі, Сириядағы жағдай, Иран мен ядролық келісім сияқты өзекті мәселелерді сөз еткен. Алайда кездесу қорытындысы бойынша ешқандай келісімге қол қойылған жоқ. Латвия Каспий теңізінің мәртебесін айқындайтын конвенцияны толығымен қолдайды. Бұл тарихи маңызы бар оқиға. Каспий маңы елдер арасындағы серіктестіктің нығаюына ықпал етеді. Сондай-ақ, бес елдің дамуына серпін беріп, өзара байланыстың жаңа мүмкіндіктерін ашады. Латвиялық сарапшылар пікірі осыған саяды. Латвия Балтық маңы елдері саммитінің қатысушысы ретінде бұл конвенцияның маңыздылығын жақсы түсінеді. Құжат барлық елдердің кемелденуіне негіз болады. Инвестиция тарту, тұрақтылық, жалпы әр мемлекеттің қауіпсіз дамуына ашылып отырған мүмкіндік деп ойлаймын. Шынымен де, әлемде шиеленіс көбейген осындай қиын уақытта бейбітшілікті көздейтін шараның куәсі болу керемет. Елдердің саяси еркіндігін көрдік. Қабылданған құжат мемлекеттердің дамуына ықпал етеді. Құжатқа қол қойған елдер шын ниетімен үлкен жауапкершілікке қадам басты. Хабарымызды жалғастырсақ, жаңа оқу жылынан бастап Батыс Қазақстан облысының 12 ауданында бір-бірден және Орал қаласында 3 IT сынып ашылмақ. Ақпараттық технология класстарында балалар 3-ті жобалау мен бағдарлама жасауда. Робот техникасының негіздерін меңгереді. Компьютерлік ойындар мен веб-сайты жасау жолдарда үйретіледі. Осыған орай информатика пәнінің мұғалімдері арнайы курстарда өз білімдерін жетілдіріп жатыр. Нұрлан партиясы мен Білім министрлігінің бірлескен жобасы аясында биыл өңірде 380 орта мектеп білім бук электронды жүйесімен жабдықталды. Бұл мақсатқа жергілікті бюджеттен 375 миллион теңге қаралған. Жаңа білім алып жатырмыз. Примерно біздер Arduino роботы бойынша білмеуші едік. Осы бағдарлама бойынша және де Autodesk бағдарламасы бойынша білімдерімізді толықтырып, сапалы білім алып жатырмыз деп ойлаймын. Қосымша осы алған білімдерімізді оқушыларымызға беріп, одан ары қарай осы оқушыларымыз осы IT бағдарламасын меңгеріп шығады. Павлодар облысында жергілікті бюджет есебінен білім гранттарын үлестіру аяқталды. Биыл мұндай мүмкіндікке 200 мектеп түлегі ие болып отыр. Гранттар өңірдегі еңбек нарығында жоғары сұранысқа ие мамандықтарға бөлінді. Бағы жанған болашақ студенттермен әріптесім Ақмарал Есімханова тілдесті. 18 жасар Изабек Дүйсенғұлов облыстық дарынды балаларға арналған білім инновация лицей мектебінің түлегі. Мемлекеттік грант егер атануға ұлттық бірыңғай тестілеуде бірнеше балл жетпей қалыпты. Көз дәрігері болуды армандайтын жас енді Қарағанды медициналық университеттің студенті атанды. Дәрігер болуды армандаймын. Грант егер атан, енді осы мұратыма бір адым жақындадым деп ойлаймын. Алдағы уақытта
7 жыл бойы білімнәрімен сусындап, ата-аналарымен ұстаздарымның өмітін ақтауға тырсам. Мемлекеттік грант байқауында сүрініп қалғандардың қатарында Диана Жанпейісова да бар. Мектеп түлегі білім беру саласында еңбек ететін анасының жолын қуып, ұстаз болуды мақсат етіпті. Бүгінде ол балабақшада күтуші болып еңбек етуде. Химия, биология пәнінің мұғалімі болғым келді қатты. Сол мұғалімі мүмкіндік пайда болды. Осы мемлекеттік гранттан конкурсынан өте алмай қалдым. Өкінішті, үмітін ақтап, тұрсамын, жіберген жолдамаға жұмыс істеуге дайынмын. Облыстық әкімдік бөлген 200 грантты иеленуге 300-ге жуық мектеп түлегі бақтарын сынады. Өтініштер еліміздің түкпір-түкпірінен түсіпті. Гранттардың басым бөлігі педагогикалық және медициналық мамандықтарға бөлінді. Өйткені жергілікті еңбек нарығында дәл осы салаларда білікті кадрлар тапшы. Педагогикалық мамандықтардың ішінде негізгі түлектер бұл алғашқы мектеп дайындығы мамандығына және шет тілі, екі шет тілі, ағылшын тілі мамандығына сұраныс өте көп болды. Бұл балалардың да жалпы ұлттық бірыңғай тестілеу мен кешенді тестілеу нәтижесінде жинаған балдар өте жоғары, 102-ден жоғары болып табылды. Яғни бұлар республикалық білім беру гранттар конкурсынан шамамен 1-2 балғаны жетпей қалған. Педагогикалық және техникалық мамандықты таңдағандар жергілікті жоғары білім беру орындарында оқиды. Ал медицина саласының қызметкері атанғысы келетіндер Қарағанды және Семей қалаларына жол тартады. Айта кетейік, әкім гранттарына ие болғандарды жатақханамен қамту мәселесі де басты назарда. Бұл мәселе жолын тауып жатыр. Келесі жылы жаңа жатақхана саламыз деп, қазір құжаттарды бәрін дайындап жатырмыз. Облыстық әкімшілік тарапынан орын бөлінді, жер бөлінді қаланың өз ішінен, сондықтан бұдан қорқатын ештеме жоқ. Мына бар осы оқиым деген түскен балаларды бәрін жатақхамен қамтамасыз етуге біз бар күшімізді салып жатырмыз. Педагогикалық мамандықтарға 65, техникалық мамандықтарға 35, жоғары білімді медицина кадрларын даярлауға 50 грант бөлінді. Жастар университетті тамамдаған соң әкімдіктің жолдамасымен елді мекендерде 3 жыл бойы еңбек етуі тиіс. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Альминицкий, Хабар 24, Павлодар. Павлодарда еліміздің шекара қызметінің 20 жылдығы аталып өтті. Осыған орай әскерлер мерекелік автошеру өткізді. 30-дан астам әскери және азаматтық көліктер қала көшелерінен жүріп өтті. Қызмет бабында қаза болған әріптестері құрметіне орай қала орталығында тас монументін орнатты. Тас ескерткіш Жамбыл облысынан әкелінген. Композицияның ұзындығы 3 метр, салмағы 2 тонна. Шараға қатысушылар ескерткішке гүл шоқтарын қойып әріптестеріне тағзым етті. Жас өспірімдерге патриоттық сезімдерін көтеруге өзіміздің үлгілерімізді көрсетіп, тәрбие көрсету жөнде өткізіледі. Қанша азаматтар жанын салып, еңбек етіп, сол отан үшін, жер үшін жанын қиып кеткендер көп. Әскерлерде рухани жаңғыру болып жатыр. Сондықтан сол жаңғыру алға баса берсін, осы мына осыны жігітті азаматтарға осындай белгі ата-бабаларының туысқандары артындаған ұрпағы риза болсын деп осындай ескерткіш орната берсін. Ақмола облысындағы Степногорск қаласын абаттандыруға биыл жергілікті бюджеттен 300 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Осы арқылы шағын шаһарда жаяу жүргіншілер жолы жөнделіп, жол бойына жаңа жарықшамдар орнатылды. Аула ішіндегі жолдар да қалыпқа келтіріліп жатыр. Сондай-ақ қалада Махаббат аллеясы пайда болды. Толығырақ тілшіміз Дамир Берікұлы әңгімелейді. Жақындағаны ашылған бұл аллея қазір қала тұрғындарының мақтанышы. Айтуларынша тынығуға таптырмайтын жер. Атауы махаббатпен байланысты болған соң, бұл жерден көбінесе жастарды көруге болады. Ал ұзындығы 500 метрге созылып жатқан осы махаббат аллеясын тұрғызуға 67 миллион теңге қаржы бөлініпті. На сегодняшний день порядка 90% освоено. Қазір сол қаражаттың 90% игерілді. Қалғанын маңайды көгалдандыруға жұмсаймыз. Яғни аллея әлде толықтырылады.
Ал мында келген жандарды мына бір ескеркіш таңдандырмай қоймайды. Махаббат нышанын білдіретін туынды елімізге белгілі мүсінші Азат Баярлинің қолынан шыққан. Биіктігі 3 метр болатын мүсін травертин тасынан жасалған. Махаббат деген қыз бен жігіттің арасында ғана болатын сезім емес. Махаббаттың түрі көп. Ал мен мұнда ананың балаға деген сүйіспеншілігін, яғни жер ананың адамдарға деген махаббатын суреттедім. Алдағы уақытта осы қалада тағы бірнеше мүсін жасау ойымызда бар. Сондай-ақ бұл өндірістік қалада 3000-нан астам гүл егіліпті. Шаһардағы жарық шамдардың 85% үнемді диодты шамдарға ауыстырылған. Ал екі бірдей шағын ауданда ішкі жолдар жөнделіп жатыр. Осының барлығын күнделікті көзбен көріп отырған тұрғындар ризашылықтарын жеткізді. 90-шы жылдар мен 2000-шы жылдардың арасында қала әбден тозып кеткен болатын. Міне соңғы жылдары қайтадан гүлденіп келеді. Шаһар келбеті көз алдымызда өзгеріп жатыр. Балалар ойнайтын алаңқайлар да көбейді. Бұдан әрі де дами берсін деп тілейміз. Степногорлықтар үшін тағы бір қуанышты жаңалық. Енді алдағы жылы шаһарда спортшылар алаңы пайда болады. Ал онда атақты Қажымұқанның мүсінін тұрғызу жоспарланып отыр. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24. Солтүстік Қазақстанды қалталы азаматтар ішкі туризмді дамытуға ынта қойды. Мәселен, өңірдегі Шал Ақын ауданына қарасты Сергеев су қоймасы маңында жаңа демалыс орнының құрылысы қарқын алды. Себебі өңірдің нуылы да сулы жерлерін тамашалауға келіп жатқан қонақтардың саны артқан. Табиғатымен тамсандырып, таза ауасымен көпшілікті тәнті қылған аққайыңдар өлкесінен әріптесім Самат Қайырденұлы сөз алады. Есіл өзенінің бойындағы туристік базаның құрылысы өткен жылы басталды. Жұмыстар аяқталмаса да демалыс орнына келушілердің қатары артқан. Алыс жақын шетелдерден келген 500-ден астам азамат Есіл өзеніне шомылып, ауданның тұмса табиғатын тамашалап үлгеріпті. Раньше нам приходилось ездить в Боровое на Чалкар. Бұрын Шалқар Бурабайға баратын едік. Оның үстіне жол алыс. Енді міне өзіміздің ауданда туризм дамып жатыр. Отбасымызбен, достарымызбен келіп демалуға болады. Өзеннің суы керемет. Саф ауасы тағы бар. Сондықтан ертең бұл жер үлкен бір демалыс кешеніне айналады деген сеніміміз мол. Әзірге демалушылар үшін балықшылар үй салынып, монша және екі коттедж бой көтерді. Туристік орын қазіргі таңда 200 адамды қабылдай алады. Болашақта оны 500-ге дейін арттыру көзделіп отыр. Жоба құны 300 миллион теңге. Сергеев су қоймасы маңында орналасқан бұл жағажайды жергілікті тұрғындар солтүстік теңіз деп атап кеткен. Өйткені мұнда Есіл өзенінің шеті көрінбейді. Алдағы уақытта қысты күні демалам деушілерге мұнда барлық жағдай жасалмақшы, себебі жазы қысқа аймақта. Әсіресе қысқы туризмді дамытқан әлдеқайда тиімді дейді жергілікті мамандар. Демалыс орнын жергілікті кәсіпкер Жасұлан Садуақасов жеке қаражатына тұрғызуда. Енді қыста хоккей кортын орнатып, коньки мен шаңғы тебуге жағдай жасамақ. Енді бұл Сергеевка су қоймасының жағалауында орналасқаннан кейін бұл жерде барлық жағдай жасалғанда қыста да жазда да туризмді дамытуға, мысалы қысты күні шаңғы тебуге, коньки мұз айдындарын жасап, фигурное катание тебуге сондай жағдайлар көп жасалған. Сол табиғат не аққайыңдардың өлкесі соның барлығын ескере отырып сол неге өзімізді жасамасқа деген сондай ой келді. Жалпы айта кету қажет, биыл өңірде туризм саласында 1,3 миллиард теңгенің 13 инвестициялық жобасы жүзеге асуда. Үстіміздегі жылдың тек алғашқы 90-ында өңірге 22 мыңнан астам турист келген екен. Оның 20%-дан астамы шетелдік қонақтар. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, солтүстік Қазақстан облысы, хабар 24. Елімізде тамыз айының әр үшінші аптасында дене шынықтыру саласы мамандарының кәсіби мерекесі спорт күні аталып өтіледі. Жыл сайынғы дәстүрге айналған мерекеге өңірдегі 600-ге жуық спорт қызметкерлері қатысып бақтарын сынады. Спартакиадада 32 команда 7 спорт түріне сынға түсті. Жарысқа қатысушылар кәсіби мерекелерін спорттық ойындарымен атап өту, арадағы достық қатынастың нығаюына септігін тигізетіндігін айтады. Жалпы командалық есеп бойынша бірінші орында нөмір 2 облыстық мамандандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебі, екінші орын нөмір 4 облыстық мамандандырылған балалар жасөспірімдер спорт мектебі, ал үшінші Аса ауылындағы балалар жасөспірімдер спорт мектебіне бұйырды. Жарыс соңында жүлдегерлерге арнайы дипломдар тапсырылып, бағалы сыйлықтармен марапатталды. Мекемелер арасында, соның ішінде спорт мекемелер арасындағы облыс спартакиадаға біз биыл 4 жыл келіп жатырмыз. Жаңатас қаласынан қазір өте белсенді, жақсы командалар жинақталған. Бұл әрине біздің ары қарайғы спорт күнімізді мерекелеу мен жаңа оқу жылына да
жақсы бір қарқынменен осындай спорт үйірмесіне біз келіп қатысып жатырмыз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.